Жерлес спортшылар жарады. Терскелік муайтайшылар Таиландта тайбоксынан өткен әлем чемпионатынан олжалы оралды. Ел құрамасы сапында өнер көрсеткен қос солтүстік қазақстандық Руслан Заякин мен Шамил Ермағанбетов дүбірлі додада қола және күміс медаль еншіледі. Толығырақ тілшіміз Тоғжан Ақмағанбетованың бейне материалында. Әлем чемпионатында ел намысын қорғаған жерлестеріміздің бірі Руслан Заякин. Бозбала тайбоксмен 7 жыл кәсіби түрде айналысып келеді. Осы уақыт ішінде әлемдік додалардан құралақан қайтқан емес. Биыл да Бангкок қаласында 63,5 келі салмақ дәрежесінде бірнеше қарсыласын тізе бүктіріп, жеке қоржынын қола жүлдемен толықтырды. Первый бой дрался с шведом. Бірінші Швецияның спортшысымен тартысып, оны айқын басымдықпен жеңдім. Ал содан соң мароккалық муайтайшымен шаршаланға шықтым. Бірінші раундта 10-9 есебімен жеңіліп қалдым. Қалған екі кезеңде өзімді қолға алып, оны ұттым. Ал соңында тайландықпен бақсынап, оған есе жіберіп алдым. Бангкок қаласында өткен әлем чемпионатына 13 жасар Шамил Ермагамбетов те қатысты. Солтүстік қазақстандық 33 келі салмақ дәрежесінде шаршаланда Африка және өзбек жерінен келген муайтайшылармен тартысқан. Сөйтіп біреуіне есе жіберіп алып, жеңіс тұғырының екінші сатысынан көрінді. Я занимаюсь тайским боксом 2 года. Менің тайбоксмен айналысып жүргеніме 2 жыл ғана болды. Жеткен жетістіктерім аз емес. Әлі де өзімді шыңдаймын. Болашақта әлем чемпионы болуға тырысам. Барлығы әлем чемпионатына Қазақстан құрамасынан 17 спортшы қатысып, 13-ші алтын, 1-еуі күміс және 2-еуі қола медальдармен елге оралды. Айту керек, дүбірлі додада 50 мемлекеттің спортшылары қатысқан болатын. Тоғжан Ақмағанбетов, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.